Армысыздар, ардақты көрермен, қазақтың өзіменен әні егіз, қазақтың өзіменен жыры егіз. Сол қазақтың егіз өнерін өмір бақи өзінің ұстанымына тұтқан қазақтың маңдай алды әншілерінің бірі, мемлекеттік сыйлықтың лауреаты, Қазақстанның еңбек сіңірген әртісі Шахимардан Әбілов ағамыз бүгін біздің студиямызда қонақта. Аға, қош келдіңіз студиямызға. Рахмет алдыңыз. Сіздей ардақты сахна саңлақтарының эфирге келуі, Абай арнасына келуі бір заңды құбылыс деп ойлаймын. Қара шаңырағыңызға жай келіп отқан жоқсыз, мерейлі 70 жасқа толып, бүкіл қазаққа еңбегіңізді сіңіріп келіп отырсыз. Мерейлі жасыңыз құтты болсын деймін біріншіден. Рахмет, рахмет. Жас күніңізден жалпы сіздің осы аты жөніңіз бүкіл Алталашқа тегіс танылса, ол сіздің мына сахнадағы еткен еңбегіңіз. Қазақ сахнасына сіз не бердіңіз? Қазақ сахнасы сізге не берді? Осындай ойға келетін шығар, осы жасқа келгенде. Ой, ол келеді ғой, ол ойлар деген толқып кетеді. Абай айтпақшы, өмір теңіз, уақыт толқын дейді. Дүние үлкен көл, заман соққан жел дейді. Өмірдің алды ыстық, арты суық. Алды ойын, арты мұңға жуық деп айтады ғой. Сондықтан әрине мен өзімді бақытты санаймын. Мен ауылда өстім, туған жерім Қазақ ауылы. Әке мен шешем бес мезгіл намазын оқып, Аллаға сыйынып, өзінің еліне, жеріне, азаматтарына Алладан өзінің пейілін сұрайтында сондай ауылда өстік Совет үкіметі кезінде. Әкем коммунист болса да солай болды. Сіз Павлодар облысының тумасысыз. Павлодар облысының Арбаиген деген жерінде. Арбаиген. Арбаиген деген жерінде үлкен қарағайдың қысырағында мынау неде Канада ленточный бор дейді. Үлкен бар әлемде. Сол екінші ленточный бор бізде. Бізден басталады, сол Семей Алтай кетеді. Сондай киелі жерде өстік. Қазақ ауылда туып, мына классикалық өнерге қалайсыз талаптандыңыз? Мен сізге айтайын, бүкіл классика, бүкіл дүние, адамның қасиеті, ұлық қасиеті ауылдан шығады. Әрине. Бүкіл қасиет ауылда. Ол кезде біздің ауылда қалай? Ақсақалдарымыз, Алпамыс батыр, Қобыланды батыр, бүкіл жырауларды айтқызатында, оқытқызатында, Абайды оқитында, ғұламалардың сөзін айтып, біздің құлағымызға ақырын құйып отыратында. Дүние сонда, ауылда, ауылдың ұстаздарында, ауылдың бір осы жайлауында, соның исінде, мен айтар едім, мал қораға барып, малынды жайлаған кезде, анау құстарды көрген кезде, сонда көңілін көтеріліп, бір ерекше ұғым, тазалық, тәрбие, ана мен әкенің қасиетті сөздері келеді. Ата-анаңыз өнерлі болды ма сонда сіздің? Енді менің ата-анам өнерлі болды шын айтқанда. Әкем менің арабша білетінде, латынша білетінде, Құран оқитынды, шағатай тілінде білетінде. Менің шешем, анам өте бір әнді айтатынды, шебер болатынды. Істігі жағынан болсын, ас жасау жағынан болсын, осы керемет. Қазақтың өлеңдерін айтқан кезде, татарлардың өлеңін айтқан кезде көзінен жас ағып тұрып өлең айтатынды. Әкем болса домбыра тартып дастанды айтатынды. Міне содан қалған дүние ғой. Бірақ олар тәрбиелейтінді. Балам, үлкен азамат бол, үлкенді сыйла, кішіні сыйла, оқы, білім ал деп Абайдың сөздерін айтып отыратынды. Міне сол арқалы, өзімнің тілім арқалы осындай қасиетке жеткен өзім бақытты санаймын. Мектеп жасынан ән салдыңыз. Дұрыс айтасыз. Енді сол мектеп жасынан ән салғанда үйде қонақтар келгенде шешем өлең айтқызып қояды. Ол кезде менің енді былай осы жаттап алуым жылдан болатынды. Бір айтқанда жаттап ал, бір айтқанда айта сал деген ол түкке тұрмайтынды. А бірақ біздің ауылда домбыра, баян тартып, сосын мынау мектепте өзіміздің бір ансамбльдеріміз болатынды.
Одан Қыз Жібек операсынан басқа да басқа осы үзінділерден біздер оқитынбыз да. Сондай сабақ болатын да. Сондай тәрбие болатын да. Өз тіліңді сүю, өз тіліңді білу, оның қасиетіне, оның ұрықтық дүниесіне сондай бір өзгеше көңіл болатын да. Әттеген айқасы сол біздің мектептер жетіспей жатыр. Соған қиналамын. Мектеп бітірдік. Сол бүкіл арманым осы менің енді Алматыға келіп болды. Түс көрсем де Алматы, ойласам да Алматы болды, сол Алматыға жеттік. Ең алғаш кімнің қолына келіп түстіңіз? Ұстаздық еткен кім сізге ең бірінші рет? Мен бірінші осы Алматыға келген кезде 10-шы класты оқып жүріп, өлең айтып фестиваль келдім. Сонда тыңдаған Бекен Бекен Жылысбай ағамыз. Ол кісі тұрып айтты, Шахмардан, сен бізге келіп түс. Енді сені де оқымаған баласың колледжде, бізде мынау дайындық курсы бар. Соған түс, сен талантты баласың деп. Енді оның өзі бір керемет дүние болсын айтқанда. Сол бір арман. Бірақ мен ол кезде бізде білесіз ғой, мынау эстрада студия шашқан кезде. Райхан Галимде деген үлкен апамыз соны ашқан. Мен ол кезде эстрадан басталып кеткен кезі ғой. Ол кезде Қалдаяқтың өлеңдерін айтамыз. Құдай ана туралы жыр түгел осы нете. Содан мен арман эстрада болды. Сол консерваторияға бармай эстрада студиясына келдім. Сол кезде біздер Жәнібек Кәрменов, Байбосынов, Қапаш Құлышева бүкіл бірінші осы гүлдер ансамблін балалар бірге оқыдық. Ыңғи талантты балалар. Шіркін-ай, қандай талантты. Сол кезде Жүсекеңде, Қарекеңде сабақ берді. Бекен Бекенші сын сабақ берді. Ғұламалар сонда сабақ берді. Қай ән сіздің бағыңызды ашып, осы үлкен сахнаға алып келген? Менің бағымды ашқан ол Қалдаяқовтың балауса қызыдың бір кезде. Ақпантик. Ана туралы жыр. Оның диапазоны бір жарым октава. Бұл классика. Оны біздің қазір әншілер айта алмайды. Оны айтқаннан кейін үлкен дауыспен, үлкен сезіммен, бояу нақышына келтіріп, оны әдемілеп, үлкен бір ғұламалық шығарма ретінде айту керек. Содан кейін әрине мен халықтың көп өлеңдерін айттым. Ол жай мысалы Сұрша қызын айттым. Халықтың өлеңдері деген классика. Халық композиторларын. Біз студияда соны айтатынбыз да. Халықтың әндерін, классикалық әндерін, Біржанның өн, Ақан Серінің, Жайы Мұсаның, Абайдың өлеңдерін айтысатында. Біз сонымен өстік. Сондай диапазонмен, сондай ғұламалық дүниемен, сондай оймен, адамгершілік қасиет беретін, болашақты ойлайтын әндермен өстік. Дауысты кеңейтетін. Операға қай кезде келдіңіз? Енді сол кезде мен ақырындап оперный театрға келдім, Абай атындағы оперный театрға келдім. Бірінші рет, енді шын айтам, театрға келгенде спектакльді көріп ұйықтап қалдым. Енді ол мен түсінбеушілігім ғой. Бірақ армандадым. Менің ең арманым сол бір жыл оқығаннан кейін осы классикалық әнге менің құмарлығым пайда болды. Ерекеңдерді тыңдадым, Ермек ағамды тыңдадым. Үлкен Бибігүл апаларымызды, Роза апаларымызды, Кәукен Кенжетай ағаларымызды, керемет-керемет әншілер тыңдап, сонда бір классикалық өнерге, үлкен ғұламалық өнерге ғашықтық пайда болды. Абыра ғашық болғасын, оған көп оқу керек болды. Көп дүниені білу керек. Әлемдік дүние, оның гармониясын, оның сольфеджиясын, оның жан-жақты әлемдік жазылған керемет-керемет әншілерді композиторларды білу керек. Сол оқуға үңіліп кеттік. Міне, содан бастап, міне, менің арманым іштегі, оның арасында талай-талай бір шиеленістер болды. Адам ізденеді ғой. Адам ізденгеннен кейін не болмайды? Өз соқпағын табу үшін әртүрлі жартасқа басын соғады өнер адам. Кім айтпақшы, Лев Толстой айтады да. Иә. Өмір сүру деген ол творчествоны іздену деген сөз кетті. Ізденесің, құлайсың, жөндейсің. Тағы құлайсың, тағы оны жөндейсің дейді. Онсыз творчество болмайды. А творчество да классикада оның шегі жоқ. Шегі болмайды. Мен жеттім деген күні, сен ол біттім деген сөз. Ол шыңдала береді. Арқашанда өзіңді сын көзбен қарасаң, басқаның тыңдаған жақсы көр, оны сын көзбен қарасаң, сосын оның арасынан керемет өзіңге деген бір әлемдік дүние шығарсаң,
Бірақ оған да жетпейсің, оған да тоймайсың. Ол шыға бір дәртемен. Яғни, өнер адамы өз-өзіне қанағаттанған күні өнер бітеді. Шахи Мардан аға, сіз сұхбаттарыңызда ғұламалық өнер деген сөзді көбірек пайдаланасыз. Бұл не мағына береді? Абай айтады, әндіңде естесі бар, есер бар, тыңдаушының құлағының кесер бар, ақылының ойындай, ойлы күйді тыңдағанда көңілдің өсер бар. Ұйықтап атқан жүректі ән оятар, үннің тәтті оралған мән оятар. Киіз ауы киімің дертін қозғап, жас баласа көңілді жақсы батар дейді. Әл-Фараби 10-шы ғасырда бүйтіп айтқан екен. Құраннан шыққан шырқала сазды сөз мәтіннің ырғағына қосылып Алланың діннің үнін береді. Міне ғұламалық дүние. Абай айтады, әуелі аят хадис сөздің басы дейді. Қандай керемет сөз. Қосарлы бәйт мысал келдарасы дейді. Қисыны мен қызықты болмаса сөз, неге айтсын пайғамбар мен оның аласы дейді. Міне Әл-Фараби, міне Абай. Ал физиологиялық құбылыста Абай айтады, бас жоғары жаралған, мойын төмен кетті. Қарашы дене біткен ретіменен, істің басы ретін танымақтық, иман білмес тағатты қабылдымен дейді. Ғұламалық дүние ол біздің жаңа шығармаларда соның рухани дүниесіне жету. Яғни, мысалы сіз Абай операсында, Абай операсы сіздің дипломдық жұмысыңыз болды. Мен дипломдық жұмысым. Содан бері сіз Абайды осыншалықты меңгересіз, жаныңызға сіңіресіз. Сізге сол не берді, сол уақыттан бастап, мына бүгінгі айтып отырған Абайдың жырларының бәрі сіздің жаныңызда тұрған жырлар, ол жаттанды дүниелер емес. Мен Абайға дейін айтайын, Абайдан мен консерватория бітірген кезде ұстаз болып қалдым ғой. Сосын бітіргендер роман айтады, орыстың шығармалар өздерінше бір классикалық өнер концерт береді. А мен ұстаз болып қалғасын, маған ой келді. Мен әлі түк білмеймін. Мен әлі сезген жоқпын. Сондықтан мен ең бірінші өзімнің қалған әндеріне деп концерт бердім. Халыққа ұмылдым. Жатқан классика, тұңғиық. Содан бастап, сосын екінші концертімде Абайға көштім. Абайды іздедім. Міне, сонда мен айтайын дегенім, тоймайсың. Бір жандарың бар, ақан сері бар, мұқиттарыңыз бар, Абай бар, Құдай сақтасын. Осы толқып атқан теңіз. Осы. Сондықтан енді бітіргеннен кейін менің дипломный жұмысым операдан Абай болды да, әлінгі де мен өзім айтам, мен сондай қандай бір орысша нағылы болғам, Абайды айттым. Түсінбей жатып, а бірақ ұмтылыс болды. Ұмтылыс болды. Сол кезде Абайды айттым мен оперный театрда, оркестрмен. Енді өзіміз шойнап, жаттағанымызды, ойымызды беріп жатырмыз ғой. Сол кезде Киізбаева деген апамыз Қырғызстаннан сыр қалғы әртісі. Біздің Күләш апайдың жолдасы. Күләш қайтыс болып келгенде Алматыда қаланың шетінде жырлап келген үлкен ұлы азамат апамыз. Оның жанында Хамиди опера жазған Жұбановпен бірге ол кісі, сол мүше жаңа экзамені Иғази Ахметовна. Солардың алдында Абайды айту деген маған бір үлкен емтихан болды, шын айтқанда. Үлкен емтихан, мектеп. Сіз сол алғаш үлкен сахнаға қанат қаққан жасыңыздан өзіңіз айтпақшы, мінекей Абайды оқып, бойыңызға сіңіріп келе жатырсыз. Абайды айтқан сайын адамның жан жүрегі тазарады. Абайдың шығармашылығына үңілген сайын адамның өсуі, рухани деңгейі жоғарылайды деген бір пікір айтыпсыз бір жерде. Сіз соны қазір қаншалықты осы жасыңызда мына көрермендерге түсіндіре аласыз? Мен шын айтқанда Абайды түсіну үшін, жаңа ғұламалық дүниесіне түсу үшін мен бүкіл Абайдың өлеңдеріне үңілдім. Сонымен қатар Қазақстан композиторлары
Абайдың сөзіне, Абайдың үніне, оның мелодиялық, композиторлық үлкен әлемдік талантына үңіліп қандай романстар жазды. Мен соған үңілдім. Содан Абайдың басқаша түсіне бастадым. Бірақ Абайға жету қиын, өте қиын. Мен әр сайын спектакль айтқан сайын, оққан сайын бәрібір мен жете алмаймын. Бір кемшілік кездесіп тұрады. Мен неге мынаны айтпаған екен? Неге мынау менде болмай қалды? Мына сыры, мына дауыстың құбылысында, мына Абайдың жазған либреттасын Мұхтар Әуезов жазды ғой. Керемет дүние жатқан, анау басынан бастап араша тоқтат араша. Осы бір сөзің өзі философия. Біткенде Абайла жұртым, Абайла дейді. Міне, осыны жатқан өзі дүние, осыны бітіру бұл ұрпаққа деген Абайдың беріп кеткен адамгершілік үлкен қасиет. Баяғыда мысалы Абылай хан атамыз бүйтіп айтқан ғой, білекке сенген заманда дейді, елдің есесін бермедік дейді, білімге сенер заманда дейді, қапы қалып жүрмедік дейді. Міне, соны Абай естіді ғой, оқыды ғой, ғұлама ғой. Асосын Абылай ханнан кейін не болды? Бөлініп кеттік қой, ел болдық. Былай да кетті, былай кетті. Абай қиналды, Абайдың трагедиясы басталды. Сонда Абай тұрып айтты қой, туысқаның, достарың бәрі күшті. Сол себептен досынан дұшпан күшті дейді. Сүйсе жалған, сүймесе аянбаған дейді. Бұл заманға не деген дерт түсті мысалы. Шахи Мырдан аға, сіз Абай операсында Абайды сомдадыңыз. Онегин, Евгений Онегин қойылымында Онегинді сомдадыңыз. Фигурада Фигурын сомдадыңыз. Абылай ханда Бұқар жырауды сомдадыңыз. Осы образдардың сізге жалпы қайсы жақын? Өнер адамына өзі бір жақын бейне болады ғой. Қайсы жақын? Бұл айналайын өте сұрақ. Мен Абайды бастадым. Еркеғали Рахмадиев деген біздің ұлы композитор бар ғой. Сол кісі маған арнап Бұқар жырау жазды. Одан бұрын маған арнап Абайдың жеті романсын жазды. Оны мен 90-шы жылы Москвада осы Алматы торындадым. Қалың елім, қазағым, қайран жұртым сырасты. Бүкіл дүниесіне. Содан бастап маған Бұқар жырау жазды. Шахмардан, мен Абылай ханды емес, саған Бұқар жырау жазам. Абылай ханның жанында кеңесшісі болған, ақылшысы болған. Сен Абайды айтып тұрсың ғой, білесің ғой, Абайдың романстарын айтып тұрсың, міне әлемдік дүниеге апардың, мен осы Бұқар жырау жазды деп. Сондықтан мен өте бақыттым. Ал Евгений Онегин деген бұл ерекше құбылыс қой Абайға деген. Абай әрқашанда аудармаған. Абай оқып отырып, соған қазақтың өзінің бояу нақышымен, үнімен, интонациясымен бір жаңа шығарма шығарған. Одан да асырып, одан да қазақ жұртына сол Пушкиннің аруақты қасиетін көрсете білген. Оған өлең жаза білген. Міне, әрине, бұл классикалық өнер, бұған шын жоқ. Сонда мен жастарға айтарым, мен бүгін айттым, мен болдым, мен жұлдыз деген болмайды. Жұлдыз деген ол ай мен түннің арасындағы үлкен құбылыстар. Жатқан бір күн шыққан кезде күн мен жердің арасындағы Абай айтпақшы махаббат, жазғытұрым деген өлеңді айтады ғой. Сондай философиялық ұғым. Бізде қазір жұлдыз болып шыға келеді. Осы тұрғыда Шахи Мырдан аға, сізден кейінде келесі ұрпақтар Абайды ойнады, Бұқардың бейнесін сомдады, опера әншілері. Сіздің соларды тыңдайтыныңыз анық әрине. Қандай олар? Әттегенай дейтін жері бар ма? Жоқ әлде менен де асып түстеу дейтін жері бар ма кейінгі жастардың? Егер оқушың сенің асып кетпесе, сен онда қандай оқушысың мысалы? Заман солайға. Қандай шәкірттеріңізге мақтанасыз? Әттегенай дейсің, бірақ шын айтамын. Орындайды. Қазіргі біздің жастардың білімі, орындаушылық, сондай қасиетті, шеберлігі, техникасы, әлемдік дүние, әлемдік спектакльдерді орындайды.
Кішкене біздің осы бір жетіспей тұрғанымыз тіл. Біздің мәдениетіміз, өнеріміз. Біз содан кішкене айырылып қалдық. Иә. Сол жетіспей. Соны жеткізсе, соған көңіл бөлсе, шіркін-ай, әттеген-ай деген дүние кетеді. Әрине менің оқушыларым көп. Менің 12 оқушым мемлекет Қазақстан мемлекетінің қайраткері. Мысалы, 50 шақты оқушыларым бар деген секілді. Осы оперны, Астана оперны театрында 7 шақты оқушым бар түгелді. Талғат Мұсабаев, Жұпар Габдулина, Дина Хамзина, Тапин, Медет Чотабаев деген мысалы. Алматыда бірнеше оқушыларым бар. Түгел осыны орындайды, шын айтқанда. Түгел Абайды орындайды, бірақ барғанда мен сым көзбен қой, бірақ ақылымды айтам. Тыңдайтын оқушыларым бар. Осы оқитын оқушыларым бар, іздеңіз. Қазіргі Қазақстанның, тәуелсіз Қазақстанның операсы, опера өнері қай деңгейде деп ойлайсыз? Мен сізге бір басынан бастап кетейін, ақырын бастап кетейін. Мысалы, мен Абайға түскен кезде, мынау әлемде көп. Бах, Бетховен, Моцарт мысалда, Чайковский дегендер бар, Малер дегендер бар. Мен солардың романстарын орындап отырып, ғұламалық. Мен Абайға түстім. Мен солар арқылы Абайды тани бастадым, қызық өз. Абайдың сырын ішіндегі, оның гармониясын, оның ішінде жатқан бір құбылыстарды. Абай әлемдік құбылыс екен. Бір ғана Абай махаббатпен жаратқан адамзатты сенде сүй, ол Алланы жаннан тапты. Адамзаттың бәрін сүй, бауырым деп, және сүй, хақ жолы осы деп әділетті. Осына халықаралық ұйымның анау Францияда ма, соны жазып қою керек. Бұндай сөзде ешқандай ақын көрген жоқ. Атаңның баласы болма, адамның баласы бол. Міне ғұламалық дүниесінде ғой. Опера деген, ол қазақтың даласы, қазақтың күйі, қазақтың поэзиясы, қазақтың биі, жырауы, дастаны, мақал мәтелдері бұл опера. Бұл үлкен деңгей. Соның түгелім бір деңгейде көрсету ол біздің парызымыз. Абай өзінің поэзиясында бүкіл қазақтың дастандарын, бүкіл жырын опера қылды. Опералық деңгейде әлемдік деңгей шығарды. Сондықтан біздің мысалы қазақтың өлеңдерін әлемде оның санына жететін ештеме жоқ. Мен айттым ғой, қазақтың халық әндері деген ол опера жатқан. Абай мысалы өзінің 8 аяғында әуезді үндегі, әуезді үнде келді, әуезді үнге келеді. Бұл өз керемет дүние ғой. Алыстан сермеп, жүректен тербеп, шымырлап бойға жайылған, қивадан шауып, қисынын тауып, тағыны жетіп қайырған. Толғауы 90 қызыл тіл, сөйлеймін десең өзің біл. Мысалы, бұнда бір ғана философия поэзия, бұнда Абай, мынау сізге айтайын, физиологиялық Алланың берген табиғат құбылысын берген, алыстан сермеп дейді, адамға дем берді саған Алла тағала дейді. Мұны жүрегіңе ем берді, осы жүректен шыққан бүкіл дүниенде адамгершілік қасиетпен сен адамзатқа беруің керек, сен тәрбиелеуің керек дейді. Бүкіл шумақ, міне, бүкіл материя, бүкіл планета осында. Сондықтан опера деген ол бізді, қазақтың операсы. Сондықтан қандай опера жазып кетті? Абай, Біржан Сары әлемдік опера, Абылай хан, Еңлік кебеді Қазы Ахмет ханым. Қазір бар ма аға осы? Бар опералар. Қазір жазып жүрген опералар бар ма? Бұны шығару керек. Мысалы, шетелде емес, әр жерде әр жыл сайын емес, 10 жылда 20 редакция жазады. Оған ғұламалы музыканттар керек. Оған дирижер керек. Қайтадан қарап, қайтадан ішінде құбылысын тексеріп, сөйтіп Чайковскийді жазды, Мазепа, Евгений Онегинді, сөйтіп Борис Годунов жазды, сөйтіп Вердиді шығарды, сөйтіп сондай құбылыс керек. Оған біздің балалары оқу керек. Ана білімге әуелде бір суықымыз ақыл зерек, тұла бойды жылтқан ыстық жүректі. Ақыл қайрат жүректі бір дейсіз,
Сонда толық боласың елден бөлек дейді. Осы тәуелсіздіктен кейін. Ғылым сол шөнің жөнін білмек. Сондықтан соны ғылым жөн зерттеп, сол операны шығару керек қайтадан. Шахи Мардан аға, тәуелсіздік алғаннан кейін бізде сол мысалы Қыз Жібек операсы деңгейінде, Еңлік Кебек операсы деңгейінде бар ма қазақша жазылған опералар? Мен Қыз Жібек операсы ол драмалық опера. Иә. Yeah. Бұл басқа. Бірақ сол Қыз Жібекті мен сізге айтамын. Біздің Астана операсында Мұхиттин Абзал деген дирижер бар. Yeah, yeah, yeah. Сол жақсылап өңдеді. Міне, сонда өңдеу керек. Оны басқаша шығарды. Басқаша рухпен қазақтың күйлерін қосып деген секілді. Ана Глинка деді ғой. Народ сочиняет, а мы аранжируем деді. Yeah. Шын айтқанда, мына ұлы композиторлар Вердиңше бұл халықтан алған дүние. Халықтан алған дүние. Соны жақсылап өңдеп, ұлағатты либреттосын жазып, ғұламалы дүниеде соны тізбектеп қойса. Сіз қазір Астанада ұлттық университетте тәлім бересіз. Сізге дейін осы музыканың алғашқы баспалдақтарын облыс-облыстарда бізде дайындалып алдыңызға, соның иісі мұрнына баратын дейді ғой қазақ. Дұрыс айтасыз. Әннің иісі мұрнына баратын, сольфеджионың не екенін айыратын балаларды дайындап алып келеді. Сондай сіздің мына жер-жерде өзіңіз сеніп отырған ұстаздар бар ма? Ат жөнін ата кетіңізші. Мен мысалы біреуін айтайын. Жақында ғана дүние салды Қарагөз Ақжігіт қызы Адәулетова дейтін керемет талантты әнші болатын біздің Қызылордада. Ол кісі көптеген талантты жастарды сіздің алдыңызға дайындап, алғы қадамын жасап алып кеп бергені жасырын емес. Кімдер бар тағы біздің аймақтарда? Мен сіздің сөзіңізді қосып кетейін. Мен 35 жылда Алматыда жұмыс істедім консерватория, оның 8 жыл деканы болдым, 10 жыл кафедра меңгерушісі болдым. Мен 18 жыл осы Бибігүл апай, Ермек ағалар мен солардың бастығы болдым. Yeah. Бір ғана оқушы болған жоқпын. Ол кезде жаңа біздің қарындасымыз бізді оқыды, yeah. Мен өте жақсы білдім, өте талантты. Мен Қызылордада Қарагөзде талай болдым. Сондай ұйымшыл, балаларға деген, таланттарға деген ыңғай сүйретіп алып келеді маған. Жәке, тыңдаңызшы, осы қандай фестиваль, сондай азамат ерте кетіп қалды, әрине қиналасың. Дұрыс, дұрыс айтасыз, сондай азаматтар болды. Шахи Мардан аға өнер адамы тек қана өзінің өнерімен шектеліп қоймайды. Қоғамдағы кейбір құбылыстарға, қарым-қатынастарға да жан ауырады. Сіздің де сондай жаныңыз ауыратынын, кейбір жағдайда мынау неге бұлай деп ойланатыныңызды мен жақсы білем. Қазіргі біздің қоғамдағы мәдениетіміз, біздің руханиятымызға сіз енді көпті көрген кісі ретінде қалай баға бересіз? Енді шын айтқанда егемендік ел болдық. Өзіміз сол басынан бастап не бірге келе жатырмыз, жаман емес. Қазір әр облыстарымызда оркестр бар, мектебіміз бар, қазақ тіліне көшік деген секілді өнеріміз бар. Ақырын жүріп аңдаппас, еңбегін кетпес талаға, ұстаздық қылған жалықпас, оқытуға балаға дейді. Түгел орнына келеді. Бұл асығыстык керек емес. Бір кім Бауыржан ағамыз бүйтіп айтқан екен. Тәртіпке көнгендік одан адам құл болмайды дейді. Көрдіңіз қандай керемет. Тәртіпсіз ел болмайды дейді. Алабай айтады, заман ақыр жастары қосылмас ешбір бастары. Біріне бірі қастықпен қойнына тыққан тастары дейді. Сол болмасын. Міне. Алауыздық болмасын. Да. Тәртіпсіздік болмасын. Да. Сол кезде ойымызға келеді. Бәрі болады. Түгел болады. Имам Ғазали бүйтіп айтады. Ол кісінің кітаптары бар. 14-ші ғасыр. Бұлар көп зерттеген тыңдар. Жүрек дейді. Мен жүректі қанмен дейді. Еттің ағзасын айтпаймын дейді. Жүректің сыртында бір жатқан бір үлкен бір жасырын жатқан нұрлы сыр бар дейді. Ал бірақ оның ар жағында Алланың берген рухани сыр жатыр дейді. Сол сырға жету керек дейді. Абайлар, ғұламалар сол сырға жеткен дейді. Міне, қандай керемет сөз. Ауған жаңа ғұламалық дүние. Yeah. Ол ең бірінші тіл керек, өзінің қасиетін керек.
Сосын әлемдік дүниені сен өзің алып, өзіңнің қасиетінде, өзіңнің қазақтың музыкасын, оның өнерін, оның тілін әлемдік шығарсаң, сол жаңа рухты қасиетке шығамыз. Сондықтан мен өте қуаныштымын осындай қазақ халқым бар, елім бар. Ғарифолла ағаңыз есімді деген керемет философ қой. Сол Абай туралы кітабында былай деп жазыпты. Алла Тағала бізге қазақ еліне бақыт берді. Ол қазақ халқын берді. Ол үлкен бай жер берді. Ол бізге Абай деген бақыт берді деп. Осы бақытымыз сөнбесін. Амин. Еліміз аман болсын. Жаңа Бауыржан атамыз айтып кеткендей тәртіп болсын. Сыйлайық. Шыдамдылық болсын. Шыдамдылық болса, түгелі болады. Абайдың өсиеттерін, халқымыздың мәтел, мақалдарын, баталарын соны біз қасиеттеп жастарға түсіндіріп кетсек. Осын ұрпақ жалғастырсын. Айтқаныңыз келсін, Шахимардан аға. Сіздің осынау жанашыр тілегіңізбенен бүгінгі хабарымызды тәмамдаймыз. Қазақ сахнасының төрінде осы әдемі халқыңызбенен ұзақ жылдар әлде де халқыңызға береріңіз көп, деніңізге саулық тілейміз, отбасыңызға амандық тілейміз. Қазақ халқы өздеріңіз сияқты азаматтармен мақтанады. Және сіздерге қарап миллиондаған, мыңдаған біздің ұрпағымыз өсет деген ойдамын. Құрметті көрермен, бүгінгі хабарымыз қазақтың бір туар перзенті, опера әншісі, мемлекеттік сыйлықтың лауреаты Шахимардан Әбілов ағамызбенен болды. Хабарымыз осымен тамам. Өнеріміз өлмесін. Өнерімізді өрге сүйреп жүрген ағаларымыз да, жағаларымыз да аман болсын.